Сәлеметсіңдер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 3D редакторы құралдары, жобалық жұмыс. Бүгінгі сабақта біз 3D редакторы SketchUp Make бағдарламасында жобалық жұмыс жасайтын боламыз. Жобалық жұмыс барысы SketchUp Make бағдарламасын іске қосу, қажетті шаблонды іске қосу, қажетті редактор құралдарын пайдалану, тапсырма бойынша нысан құрастыру. Енді жобалық жұмысымызды практикалық тұрғыда орындайық. Ол үшін SketchUp бағдарламасын тінтуірдің көмегімен екі рет чертіп, шаблон таңдаймыз. Темплейт жанындағы үшбұрышты басып, екінші шаблон, яғни жай шаблон метрсті таңдайтын боламыз. Алдымызда SketchUp Make бағдарламасының терезесі шығады. Артық элементті тінтуірмен белгілеп, перне тақтадан Delete батырмасын басамыз. Төрт бұрыш фигурасын сызып, созу құралы арқылы үстіге қарай көтереміз. Сызу құралы арқылы үстіңгі жағынан екі бөлікке бөлеміз. Орын ауыстыру құралы арқылы берілген сызықты көк сызық бойымен жоғарыға қарай көтереміз. Біз үйдің шатырын жасадық. Енді төрт бұрыш фигурасын пайдаланып отырып, мұржа жасаймыз. Сығып созу құралын пайдалану арқылы оның көлемін өзгертетін боламыз. Және де төрт бұрыш көмектерімен терезе, есіктерді салып, қиып бояу көмегі арқылы шатырды өзіміз қалаған материал түріне бояуымызға болады. Бірге жасап көрелік. Тапсырма: сызу құралдарын атауымен сәйкестендір. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.